Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін біз осындай рубашка тәріздес сөмке жасап үйренетін боламыз. Ол үшін бізге ақ фетр қажет болады. Ақ фетрді осындай тік төртбұрыш етіп және дөңгелек етіп және осындай ұзынша етіп қиып дайындап алатын боламыз. Осындай жағаның суретін басқа түсті фетрден қиып дайындап аламыз және осындай сәндеуге моншақтар қажет болады. Тік төртбұрыш етіп қиып алған сөмкемізді бірінші ыстық клей арқылы осылай бір-біріне жабыстырып алатын боламыз. Сәл ұзақтау ұстау керек, ыстық клей фетрге ұзақ уақыт жабысады. Міне осындай цилиндр пайда болды. Бізде астын бітеу үшін осылай ине жіппен шеңберді қолмен немесе машинаның көмегімен тігіп шығатын боламыз. Және бағанағы екі жолақты да осылай ұстайтын жеріне тігіп шығатын боламыз. Міне біздің сөмкеміз дайын болып қалды. Енді липучканы алып екі ұстайтын жердің ортасына жабыстыратын боламыз. Оны да ыстық клейдің көмегімен жабыстырамыз. Міне сол кезде осындай сөмке пайда болады. Енді жасыл түсті өзіңіз қалаған фетрден осындай жағаның суретін қиып аламыз және моншақтармен әсемдейтін боламыз. Барлығын ыстық клей арқылы осылай жабыстырып шығатын боламыз. Әркім өз қалауынша сәндесе болады. Мен осылай сәндеп шығардым. Міне золотистый моншақтармен осындай әдемі сәнді сумка дайын болды. Бұны құдалықтарда құдаларға подарка ретінде берсе болады.